Уйкудан ерте оянып хабар арнасын қосқан көрерменге қайырлы таң дейміз. Ассаламу алейкум ағайын, күнтізбеде 14 сәуір, бүгін бейсенбі. Бейсенбі берекелі және қызықты күн болсын. Дәл қазір орнымыздан тұрып, бойымызды жазып, таңғы жаттығуға кірісейік. Қайырлы таң, достар. Бүгін біз іштің бұлшық еттеріне арналған жаттығулар жасаймыз. Мен Жасулан, Ринат, бастайық. Ал енді бірінші жаттығуды біз тіземізді ішке қарай бүгеміз. Іштің бұлшық еттерін жаттықтырамыз. Бастаймыз. 2, 3, 4, 5. Қайталаймыз. 7, 8, 9, 10. Келесі жаттығуды дәл осы қалыптарыңызда отырсаңыздар болады. Жатыңқырап, аяғыңызды қозғалтамыз. 10 рет жасаймыз. Келесі жаттығу дәл осылай, аяғымызды қиыстырамыз. Аяқты әрқашанда түзу, іштін нұқтаңыз. Келесі жаттығымыз іштің бұлшық еттерінің дамуына қатты әсер етеді. Сол үшін бізден қалмай қайталап жасап отырсыңыз. 1, 2, 3, 4, 5, 10 рет жасаймыз. 6, 7, 8, 9, 10. Дәл осы жаттығуларды күн сайын қайталап жасайтын болсаңыздар, өздеріңізге зор пайдасын тигізеді. Осымен жаттығуларды аяқтаймыз. Көріскенше аман сау болыңыздар. Екісі қанбаған адам көп тамақ жеуге әуес, ал бұл өз кезегінде семіздікке жетелейді дейді америкалық және бельгиялық ғалымдар. Ендеше ұйқымызды қандырып, барынша пайдалы ас ішу керек. Дәл қазір жаңғының аспазы Шұғыла көрермендерге және бізге арнап таңғы ас дайындайды. Қайырлы таң, Шұғыла. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгін қандай тағам дайындаймыз? Бізде бүгін лаваш орамасы. Лаваш орамасы керемет. Көмектесейік ал барып. Лаваш орамасы. Бүгінгі бізде лаваш орамасы, лаваш орамаға құрамына кіретін айтып тұрғандай лаваш. Лаваш. Қияр, қызанақ, ас көк, салат жапырағы, крап таяқшасы және ең соңында бізде ол қаймақ. Қаймақ. Жарайды, біз неден бастайық онда? Біз, мен сіздер маған көмек көрсетсеңіздер, жаңағы крап таяқшасы мен қиярды жіңішкелеп турап берсеңіздер. Егер мен қияр таяқшасын, крап таяқшасын құрайым. Осы өлшемде турап берсеңіз. Майдалап тұрау керек қой бұны? Иә, майдалап, жаңа ұзыншалап міне қиярды кескенде турағандай. Турап берсеңіздер, иә. Қиғаштап, аха, жіңішкелеп болса. Ал мен өз кезегінде жаңағы лаваш жапырағына біріншіден қаймақты жұқалап жағып аламыз. Қаймақты майлығы қандай сізде? Қаймақты майлығы 20% кішкене майлау болып келеді таңғы асқа. Бұл қанша майлы болғаны менде ішінде құрамындағы көкөністер болғандықтан адамның ағзасына таңғы асқа кішкене жеңілдеу болады. Ешқандай зиян тоқшады. Қияр енді біздің лаваш орамасына бір ерекше балғындық беретін біліп тұрмыз. Крап таяқшаларын неліктен таңдадыңыз? Крап таяқшасы ол да жаңа адамның ағзасына пайдалы, және кішкене тойымдырақ деп жаңа қиярдың қасына. Енді қияр деп жатырмыз, мына жерде қызанақ, ал мысалға қызанақтың орнына чили алсақ. Чили алсаңыз да болады, себебі оны мен қызанақты алған себебім, кішкене адамның таңертең тұрғанда жаңа ұйқысын аша алмай, көңіл күйі ұйқысыған байған кезде болса, кішкене адамның несін сергектігін, тәбетін ашу үшін мен қызанақты әшекей ретінде алдым. Яғни қызанақпен безендіреміз. Безендіреміз, иә. Шұғыла, қазір сіз лавашқа қаймақты жақтыңыз, оның бетіне салат жапырақтарын. Иә, салат жапырағын қойып шықтым. Енді сіздер өз кезектеріңізде алдағына. Менен болып қалды. Енді менің қиярым сіздікінде жіңішке болған жоқ.
Ештеңе етпейді. Алдағы. Салып жберіңіз. Қалай сандуаш? Сен негізі аспазым көмекшісі болсаң, болады екен десе. Енді бұны жаңағы өзіміз айтып тұрғанда қаймақпен араластырып аламыз. Жақсы, ас көкті қашан қолданамыз? Ас көкті, онда әшекей. Жалпы қазанақпен ас көк ол әшекей ретінде, бізде. Әшекей ретінде. Енді бұны жаңағы орауымызға ыңғайлап қызып. Шығыла негізінде көптеген лаваштар, мен байқамшым, оның бетіне қаймақ жаққаннан кейін кішкене жұмсар қалады. Жұмсар қап, үзіліп қалады. Жалпы, қандай лаваш таңдаған дұрыс? Лаваштың қазіргі кезде жаңағы түрлері көп. Біріншіден, енді таңғы ас болғандан оның жұқалауының ғайына жұмсақтау болатындай тез туралуға, біз себебіні тураймыз қаздайын болғандықтан, сол турауға ыңғайлы болу үшін жіңішкелеуін алған дұрыс. Тура түрік тағамының, түрік тағамы дүнерге ұқсап қолды. Енді маған тарелкен. Тағамымыз дайын болған сияқты, тек қана оны ұсынуға дайындап жатырмыз. Ұсынуға дайындап жатырмыз. Бірінші тарелкемізді жаңаға қалған салат жапырағымен кішкене әшекелеп. Шығыла жалпы мынау бұл ураманы дәл осы күйінде ешқандай турамайық. Өзімен бірге жұмыс қалып кетсең болатын сияқты. Бұл жаңағы таңғы ас қазанға жеңіл дейу. Ертең істеп көру керек. Қандай керемет, яғни бұлайынан орналастыру керек. Себебі бұның оралу түрінің несін көрсету керек қой. Енді дөнеріміз үлкен суши ұқсап қалды. Ол да дұрыс. Керемет. Енді біздің. Енді қызанақ. Қызанағымыз. Нағыз таңғы ас деуге болады. Балғындық бар, түстердің үйлесімділігі бар. Және ас көгіміз соңындағы әдемі туралған. Және де өте тез дайындалады екен. Деп, соңында. Ал біздің таңғы асымыз дайын болды. Осымен біздің таңғы ас. Керемет. Неке құрметті көрермендер, біздің аспазымыз Шұғыланың ұсынған лаваш орамасы дайын болды. Қайырлы таң, астарыңыз дәмді болсын. Әрдайым дене бітіміне, омыртқа және буынның саулығын ойласаңыз, массаж қабылдаңыз. Әрине, массаждың түр-түрі бар. Нәзік жандылар терінің жастығы мен балғындығын сақтау мақсатында косметикалық массажға жүгінеді. Алайда арқа ауруларын жеңілдету, әрі алдын алу үшін тері уқалаушының қызметіне иек арту керек. Массаж әсіресе остеохондроз дертінің бетін қайтарады. Естеріңізге сала кетейік, остеохондроз сүйек және шемішектердің қабынуынан пайда болатын ауру. Бұл дерт негізінен туберкулез ауруынан немесе сүйектер мен буындарға іріңді инфекцияның түсуінен асқынады. Ауыр дене еңбегі мен шағын жарақаттар және салқын тиіп ауру факторлары дерттің меңдеуіне сеп болады. Ең алдымен остеохондрозға шалдыққан адамның сүйектері мен буындары сырқырап ауырады. Себебі сүйектің жабыны мен тері арасында сарсу жиналады. Ал бұл дененің тез талуына ықпал етеді. Остеохондроз ауруы асқынғанда науқастың жүріп тұруы қиындайды. Мұндай жағдай көбінесе бел омыртқа, арқа белдеуі, жұлын остеохондрозында жиі байқалады. Арқамда остеохондроздың пайда болуына байланысты массажға жазылдым. Бүгін массаждың 6-шы сеансына келдім. Денемді тік ұстап жүруге қиналатынымды, әрі басымның айналып көзімнің қарауытатынын сездім. Тез шаршап қалатынмын. Массаж алып бастағаннан бері өзімді өте жақсы сезінем. Арқа, иық, мойынға айналған уқалау остеохондроздан сақтайтын ең танымал емдік массаж түрлері болып табылады. Кеңседе отырып жұмыс істейтін жандардың арқа, иық және мойнында тұз жиналып, дерт асқына түседі. Арқасында остеохондроз пайда болған адам денесін тік ұстап жүруге қиналады. Арқа остеохондрозының алдын алу үшін аптасына 3 рет массаж алып тұру керек. Маман бірнеше айға созылған арнайы бағдарлама бойынша аурудың алдын алуға көмектеседі. Массаж кезінде науқас арқа, иық және мойынды қимылдатуға кедергі жасайтын ауруын
кезде ұмытады. Дерт суық деген кезде өрши түсетіндіктен, сүйек пен шеміршектердің арасында пайда болған сары суды массаж уақытында ыдыратуға мүмкіндік көп. Себебі ұрғылау және уқалау уақытында денедегі сары су тер ретінде бөлініп шығады. Остеохондроздан жапа шеккен адамның ауруын жеңілдететін тиімді әдіс әрине массаж. Көп жағдайда бұл ауру арқа, иық, мойында пайда болады. Остеохондрозға арналған массаж уқалау түрлі емдік тастармен шыны ыдыстардың көмегімен жасалады. Остеохондроз дертінен сақ боламын десеңіз, салауатты өмір салтын ұстаныңыз. Әрдайым отырып жұмыс істейтін болсаңыздар, жұмыс арасында орныңыздан тұрып, түрлі жаттығу жасаңыз. Спорт залда денеңізді шынықтырып болған соң, теріңізді баспай салқынға шықпаңыз. Егер остеохондроздан жапа шегіп жүрсеңіз, міндетті түрде ең алдымен дәрігердің кеңесіне жүгініңіз. Лаура Қуанышева, Илхам Аюпов, Жаңа Күн. Шымсақ жиһаздың тарихы көне заманнан бастау алады екен. Мұндай жиһаздар біздің дәуірімізге дейінгі 3-ші ғасырда Мысырда пайда болған деседі. Алғашқы жиһаздар тым қатты болған, әрі тек ағаштан жасалған. Кейін келе жиһазды барынша жұмсақ ету үшін түрлі әдістер қолданылды. Ал заманауи жұмсақ жиһаз қалай жасалады? Тиімді әрі қолжетімді жиһаздар қандай? Бұл сауалдарға Жантас Тұран жауап іздеп көрді. Трансформер жиһаз жайында естідіңіз бе? Бұл өнертапқыш Эльмарт Жәкемжанұлының ойлап тапқан дүниесі. Растайтын арнайы құжаттары да бар. Өнім патенттелген. Бір қызығы трансформер диван 10 түрлі кейіпке еніп, жан шақты қызмет көрсете алады. Но аналогов нет в мире. Но идея сама алдын ала патенттеу барысында үлкен тексеріс болады. Сол кезде ТМД елдері арасында осындай диванның баламасы кездескен жоқ. Ең бастысы, дүние жүзі бойынша табылмайды. Алайда идеясы өте қарапайым. Енді осы трансформер диван қалай жасалады? Өндіріс барысымен танысу үшін біз Эльмарт Жәкемжанұлының шағын шеберханасына бардық. Өндіріс орталығында 15 шақты қызметкер жұмыс істейді. Әр қайсының атқаратын міндеттері бар. Бірі диванның қаңқасын құрастырса, екіншісі сыртқы тысын пішет, үшіншісі тігет, басқалары желімдейді, кесет, қият, қаптайды. Әйтеуір еш қайсысы бос отырған жоқ. Өндіріске барлық қызметкерлер жұмылдырылған. Тіпті кейде кәсіп қожайынында жұмысшылардың арасынан байқап қалуға болады. Біз құны диванды жасауғаннан емес, разработка жасаймыз. Әр модельді дарабатывать етуге тырысамыз. Біз қызықтылығы сонда, әр диванға өз жанды беру керек дейді ғой, например. Ол да біздің өзіміздің бір еңбегіміз, сүресі сияқты бізде сүрет саламыз. Енді трансформер диванның артықшылықтары мен мүмкіндіктеріне тоқталатын болсақ, біріншіден диванда отыруға болады. Одан кейін жатуға, компьютермен жұмыс істеуге өте қолайлы. Ең бастысы, диван бір мезетте шымылдыққа айналады екен. Осылайша балаларға қуыршақ театрын ұсынуға болады. Қысқасы, бұл әмбебап әрі иімді жиһаз. Біз тек қана көбінесе заказбен жұмыс істейміз. Заказ келеді, кімге қандай өлшемдегі пенополиуретанмен жұмыс істейміз. Вот өте жеңіл, қолайлы, мықты, 10 жылға дейін шыдамдылығы бар оның. Мы можем себе позволить диван. Мен бұл диванды ұлттық өнімге айналдырғым келеді. Сонымен қатар тек Қазақстан Республикасының көлемінде ғана емес, жалпы сыртқы нарыққа да шығару көзделіп отыр. Қазір даму кәсіпкерлікті қолдау қоры мен тәуелсіз кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлерге жақсы көмектесіп жатыр ғой. Қаламызға Бауыржан Байбек келгелі де жұмыс істеу біраз жеңілдетілді. Также как театр, манеж. Трансформер диванды жасау үшін небәрі 2 күн уақыт қажет. Ең бастысы, пенополиуретаннан қаңқасын жасап алу керек. Пенополиуретан қатты болғандықтан мамандар оның сыртына поролон жабыстырады. Одан кейін тігіншілер тіккен тыстармен тыстап, қаптап, әмбебап диван дайын боп пайдалануға беріледі. Жантас Тұран, Илхам Аюпов, Жаңа Күн.
түзі мүсін сау омыртқаның кепілі. Сондықтан мүсінге мұқият қараған жөн. Оның растастен дәл қазір мүсінді тік ұстау жолдары мен студия қонағы Назерке Батырбек таныстырады. Назерке, қайырлы таң. Қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіз. Жалпы мүсін қисық немесе түзу болады. Жалпы оны қалай аңғаруға болады? Жалпы біз омыртқаның түзу және қисық екенін адамның отырысынан, жүрісінен байқауымызға болады. Мысалы, кейбір адамдар бізде... Бірден мүсініміз түзуге қалдық, иә? Отырған кезде, мысалы, көп адамдар осылай бүкірейіп отырады. Жүрген кезде бүкірейіп жүреді, отырған кезде қисайып отырады. Жазған кезде, немесе кітап оқыған кезде, содан аңғаруға болады. Ал тік омыртқаны ол адамның жүрісіне байланысты көкірегін көтеріп, ішті өзімізге тартып, тіке жүреді, ондай адамдар сенімді көрінеді. Бұл деген енді адамның бойына да байланысты олар. Енді ұзын бойлы келген жігіттер, мысалға қыздар, олар енді кішкене мүсіндер қисық болып келеді ау деймін. Бойына байланысты деп ойламаймын. Ол адамның қаншалықтандай өзінің өзі ұстауы, спортпен шұғылдануына байланысты деп ойлаймын. Күнделікті әдетке айландырып отыру керек. Тік ұстап жүруімізді дәстен сізге де арналады. Рахмет. Назерке, негізі тік мүсінді қалай қалыптастыруға болады? Оған арнайы бір жаттығулар бар ма? Күнделікті бір нәрсені мүмкін жасап тұру керек шығар? Иә. Күнделікті енді оңай жаттығуларға тоқталып өтейін. Мысалы, кітап барлықтарымызда бар. Кітапты басымызға қойып, бөлменің ішінде 30 минуттай жүріп, өзіміздің омыртқамызды түзетуге болады. Яғни басты мақсат кітап құлап кетпеу керек. Аха, басты мақсат кітап құлап кетпеу керек. Бір қалыпта ұстап, және де тез қозғалмай, бір қалыпта жүріспен жүру керек. Тағы да екінші жаттығуымыз ол еденге ішпен жатамыздағы қолмен аяқты бірге бір 10 секундтай көтеріп тұру керек. Осы жаттығуларды күнделікті қайталап әдетке айландырып отырса, бір айда кәдімгідей нәтижесін береді деп ойлаймын. Назерке, жалпы осы түзу мүсінді қалыптастыратын жалпы құрылғылар бар ма? Әрине, қазіргі біздің дәріханаларымызда осы иықтарымызды артқа қарай тартып тұратын омыртқаларымызды түзетуге арналған жабдықтар бар. Олардың көмектері өте зор. Оларды күнделікті тағып жүрсек, күнделікті иығымызды артқа тартып жүруге көмегін тигізеді. Қазір жаңа күннен кейін дәріхананы соғып алу керек екен онда. Назерке, студиямызға келіп пайдалы кеңестеріңізбен бөліскеніңізге үлкен рахмет. Басталған жаңа күніңіз сәтті болсын. Рахмет. Ғалымдардың мәлімдеуінше, ұзақ отырып еңбек ететін адамдар түрлі дертке жиі шалдығады екен. 15 жыл бойы зерттеу жүргізген мамандар адам баласы күніне 3 сағаттан артық отырып, жұмыс істемеуі керек деген шешім шығарды. Кеңсе қызметкерлер үшін бұл қуантарлық жаңалық емес әрине, дегенмен әр 3 сағат сайын тынығып жаттығу жасаған абзал. Оның рас сандуғаш, құрметті көрермендер, деніңіз сау болсын десеңіз, жұмыс барысында 10-15 минут таза ауаға шығып демалыңыз. Осындай пайдалы кеңестерден кейін кезекті бейнематериалға береміз. Ғылым ордасы республикалық мемлекеттік кәсіпорнына қарасты сирек кездесетін кітаптар мұражайы ғылыми, тарихи, мәдени мұраны кеңінен жариялау және насихаттау мақсатында құрылған. Бұл мұражайда 18-19 және 20-ші ғасырдың 40-ші жылдарын қамтитын көне қолжазбалар мен сирек кездесетін кітаптар сақталынады. Сирек кездесетін кітаптар мұражайы негізгі бағытынан бөлек ағаш және тасқа қажалған құнды әрі көне жазбалармен де ерекшеленеді. Таяқшамыз, яғни шыпта деп аталады. Бұл шыпта, яғни ағаштың таяқшаның негізгі мақсаты саудагерлер пайдаланатын болған. Яғни саудагерлер бұл таяқшаны рұқсат қағазы ретінде, рұқсат ретінде пайдаланған. Яғни басқа бір мемлекетке, басқа өңірге барған кезде осы таяқшаны көрсетеді. Демек Орта Азия мен Шығыс елдерінің саудагерлері өзара сауда-саттық саласымен айналысуға келісім алу үшін осы таяқшаны рұқсат қағаз ретінде пайдаланған. Таяқтағы жазба бітік жазуында жазылыпты. Алайда бұл заттың түп нұсқасы Ресейдің Эрмитаж музейінде сақтаулы тұр. Соның ішінде біз былтыр 2014 жылы Александрия қаласындағы Александрия библиотека кітапханасына бардық. Ол жерде біз сирек кездесетін мұражайында болдық және сол сирек кездесетін кітаптар мұражайына қатысты
зертханасында болдық. Яғни біз ол жерде 10 күндік тәжірибеден өтіп, ол жерде біз кітаптарды қалай реставрациялық жөндеуден өткізу, оларды қалай сақтау, қандай температурада сақтаудың жолдарын, әдіс-тәсілдерін үйреніп. Ғылым ордасының сирек кездесетін кітаптар мұражайындағы құнды жазбалардың бірі 1909 жылы жазылған «Ер тарғын жыры» мен 1881 жылы қағазға түсірілген «Боз жігіт қиссасы». Температура демекші, кітаптың өзін кез келген ауа температурасында сақтай беруге болмайды. Әсіресе, көне кітаптарды қалыпты жағдайда ұстап тұру үшін бөлменің ішкі ауасы бір қалыпты болу керек. Кітаптар тұрған залдың температурасы өте маңызды рөл атқарады. Яғни кітапта бұл организм сияқты демалады. Яғни ауа қажет. Осы орайда бұл негізі ғылыми тұрғыдан бекітілген 18-24 градуста сақталуы қажет негізінен кітаптар. Жақын болашақта мұражай көнеден бастау алған отандық жазба мәдениетті насихаттайтын ірі мәдени және ғылыми орталыққа айналуды көздейді. Және сол мақсатта ғылыми ағарту, мәдени қоғамдық іс-шараларды тынбай жүргізуге ниетті. Жантас Тұран, Жаңа Күн. жылдың аяғында алғашқы автокөлік сатылған екен. Айтпақшы, 1927 жылы дәл осы күні, яғни 14 сәуірде алғашқы Volvo автокөлігі жарыққа шықты. Тәстен, көліктің түсі, пішіні, көлік иесі жайлы сан түрлі ақпарат береді екен. Сен маған көлігің жайлы айт, мен мінезің туралы айтып беремін, дейді журналист Айгерім Бақытқызы. Яғни дәл қазір Айгермен бірге көлік түстері, олардың иелері туралы әңгімелесеміз. Қайырлы таң, Айгерім. Қайырлы таң, әріптестер. Айгерім, жалпы көліктің түсі, көліктің иесі туралы қандай ақпарат береді? Енді қазір шын мәнінде көліктің түсіне қарап, осы түс маған лайық сай болады, немесе лайық болады деп көлік таңдамайды ешкім. Шыны керек, әркім көрпесіне қарай көсіледі, яғни қалтасы көтерген көлікті алады. Дегенмен көлікке әуес адамдар, көлікті жақсы көретін адамдар оның түсіне ерекше мән береткен. Мәселен, ақ түсті көлікті таңдайтын азаматтар, немесе қыз келіншектер, шын мәнде өте әділетті, өтіріктен көрі шындықты көбірек қалап тұратын адамдар екен. Ал мысалы, қара түсті көліктерді көбіне жаңағы тез ашуға ерік беретін, бірақ тез басылатын азаматтар таңдайды. Мұндай адамдармен эмоционалды адамдар. Мұндай адамдармен көңіл көтерген де қызық. Мұндай адамдардың қасында шын мәнде көп ақпаратқа қанық боласың, дегенмен оның ашуынан да сақ болу керек, дейді психологтар. Ал мысал, қызыл көлікті таңдайтын қыз келіншектер көбе. Негізі көп жүргізушілер қызыл түсті көліктен сақ болғысы келеді, сол көліктен абай болғысы келеді. Неге? Өйткені қызыл көлікті көбіне жаңағы агрессияға көбірек ерік беретін азаматтар, қыз келіншектер таңдайды. Ал сары түсті көлік, бұлай қарағатсаңыз, сары түсті көлікті бір батыл азаматтар таңдайтын сияқты көрінеді. Өйткен сары түс көзге бірден ұрат, көзге оғаш көрінеді. Оғаш көрінеді, мысалы. Дегенмен сары түсті интеллектуалдық деңгейі өте жоғары адамдар таңдайды деген пікір бар. Яғни психологтар осындай көліктің түсіне қарап, оның иесі туралы осындай ақпараттар береді. Дегенмен жаңа өзім айтып өттім ғой, біз көбіне көліктің түсіне мән бермейміз. Қазір мысалы, ақ түсті көліктердің саны көбейіп бара жатыр. Біз көбіне сұр көліктерді көп көреміз көшелерде. Сұр көліктерді барынша батыл, ашуға ерік бермейтін, керісінше міз бақпайтын азаматтар таңдайды екен. Осындай деректер бар. Жақсы, Айгерім, енді жалпы негізінде бойы аласалау келген адамдар көбінде биік, жаңағы ірі көліктерді таңдаған ұнатады. Бұл қаншалықты рас пікір? Бұл пікірмен келісу керек. Бойы аласа немесе адамдар дегеннен гөрі, мен айтар едім, өзіне сенімсіз адамдар. Яғни өзінің бар екенін көрсетуге, өзінің қаншалықты маңызды адам екенін көрсетуге әуес адамдар меніңше ірі көліктер таңдайды. Ал жаңағы барынша ыңғайлы, барынша кішігірім көліктерді уақытын үнемдегісі келетін, діттеген жеріне тез жеткісі келетін азаматтар таңдайды екен. Яғни бос шығынға жол бермейді. Айгерім, ал мысалға көлікті бірінші рет алып тұрған адамдарға қандай кеңес берер едіңіз, қандай түс таңдау керек? Енді әрине кеңес беретінде мен бұл істің маманы емеспін. Дегенмен зерттеу барысында мынандай
ақпараттарға көзім түсті. Ең алдымен көліктің түсіне қарап, мысалы қаншалықты ол жол көлік апатына жаңағы соқтыратыны туралы көп ақпараттар айтылған екен. Мысалы психологтар айтады, қара сұр түсті көліктер негізі жол көлік апатына көбірек ұшырайды. Неге? Өйткені қара түсті көлік жаңағы асфальт дейміз ғой, жолдың түсімен сәйкес келеді. Кейде жаңағы шамдары көрінбей қалса, қараңғы күн түнде, мысалы қараңғыда немесе тұманды күндерде көбірек жаңағы жол көлік апатына душар болады екен. Ал сұр түсті көліктер, мысалы шын мәнінде сұр түсті көліктерді жаңбыр жауған кезде, тұманды күнде жаңағы жолдың жиегінде тұрған көлікті көрмей қалуы мүмкін, немесе жолда келе жатқан көлікті көрмей қалуы мүмкін дейді. Ал ақ түсті көліктерді ұрылардың көзіне ақ түсті көліктер көбірек ұрынады екен. Неге екенін қайдан? Мұндай көлікті ұрлау оңай дейді, әрі бұндай көліктің түсін тез ауыстыруға бейім болғандықтан ақ түсті көліктерді таңдайды. Қызыл түсті көліктер көбіне адамдардың бойында қауіп-қатердің бір түсі сияқты көрінеді де, сондықтан да қызыл түсті көліктен де сақ болу керек дейді мамандар. Сондықтан сары түсті болу керек. Сары немесе барынша жасыл түсті, немесе сіздің өзіңіздің сирек кездесетін, сирек кездесетін көк, мысалы қанық көк түстерді таңдау керек дейді мамандар. Жақсы. Көлікті тізгіндейтін көрермендерімізге жолда абай болыңыздар деген тілекпен осы көліктер туралы керемет ақпарат берген біздің әріптесіміз Айгерімге үлкен алғысымызды білдіреміз. Сіздерге де құрметті көрермендер, бағдарламамызды одан әрі қарай әріптестер жалғастырады. Ал біз жарты сағаттан соң қайта ораламыз.